Үлкен рахмет, құрметті көрермен. Бүгінгі келіп жеткен жұмадағы тілектеріңіз, дұғаларыңыз барлығы қабыл болсын. Тек жақсы жаңалықпен апта аяқталсын дегіміз келеді. Және осы бір сәтті пайдаланып, біздің арамыздағы сұлуларымыздың бірі, өзі сондай нәзік, Ақерке қызымыздың туған күні. Ақерке, келіңіз. Туған күніңменен, туған күніңменен, туған күніңмен, Ақерке, туған күніңменен. Енді, Ақерке, келіп жеткен туған күніңіз құтты болсын. Сондай әдемі болып, керемет болып тұрсыз. Осы бір туған күніңіз сізге тек бақыт әкелсін, жақсылық әкелсін. Және де керемет бір ер азамат жолықтырсын дегім келеді сізге. Сізге Чемпион Кения Сансет шайын сыйға тартамыз. Қара түйіршіктелген, ешқандай да қоспасы жоқ, мінсіз сапа белгісіне ие болған шай өзіңізге өзге өлшемдерімен бірге сыйға тартамыз. Бұған қоса, осы бір Қосылайық бренді ұсынған керемет жамылғы жастықты өзіңізге сыйлаймыз. Міне, сізге сондай киіміңізге де жарасып кеткен сияқты. Енді, Ақерке, туған күніңіз құтты болсын. Туған күніңізбен! Бұл, иә, сізге оқи қойыңыз, бұл жерде хаты бар екен. Ал сізге микрофон бере қояйын. Әдемі құттықтаңыз деп Жандостан өтініп беріп жіберген екен. Туған күніңмен, біздің еркеміз Ақерке. Сені шын жүректен құттықтаймыз, сені жақсы көретін жанұяңнан. Жанұяңыздан және мынадай да әдемі Рахмет. тәтті торт, тағы да сыйлықтар бар. Сіз хаты алынбайды екен, иә? Мен ұстайын, сіз хатын оқи қойыңыз. Мына екінші жағынан ұстап. Ал, иә, көрініп тұр ма? Аха. Акой жаным, туған күнің құтты болсын. Саған бар жақсылықты тілейміз. Сені әрқашан да қолдаймыз және жақсы көреміз. Құрбыларың Айдана, Мадина, Зарина, Гүлвира. Ой, құрбыларыңыз аман болсын. Осы Үлкен, біздің үлкен Айдана ғой, рахмет. иә? Иә. Айдана, өзіңіз табыстасаңыз да болатын еді. Қыздармен бірігіп деп сыйлап жатыр екенсіздер. Иә, Балауса ханым, қайырлы күн! Бүгінгі туған Қайырлы күн. күнмен құрбымыз Ақеркені шын жүректен құттықтаймыз. Әрқашан жүзіңнен күлкі кетпей, бақытты болып жүре бер. Өз теңіңді табуыңа тілектеспіз. Айтқаныңыз келсін. Ал туған күнмен осылай құттықтап жатыр сізді. Енді басталған бойда сыйлықтың астында қалып жатсыз. Ыңғайлысын өзіңізге алып кетесіз. Бұл Осы орайда енді бүгін жұмаға келіп тұр екен. Менің 26 жасым берекелі болсын деп таза ниетпен пісіріп келген болатын. Ой, жарайсыз. Бұл қатысушыларға? Иә, қатысушыларға және редакция ұжымына. Жақсы. Бұл да бәрібір де сол тілектеріңіз, маған айтып жатқан тілектеріңіз деп жатсыз ғой, барлығы орындалсын деп жатсыз. Көп рахмет сізге де. Ал туған күніңізбен. Айта қойыңыз. Иә, үлкен рахмет отбасыма, құрбыларыма. Және де айтқым келетіні, өмірдегі менің ең басты байлығым ол менің жанымдағы адамдарым. Сендер бар болғанда мен әрқашанда бақыттымын және де тек қана бақыттан жылаймын деп ойлаймын. Ал туған күніңізбен, ал жайғасыңыз. Мына торт ыңғайлы ма, әлде мына жерге қоя тұрайын, иә? Сіздер әзірге жайғасыңыздар. Енді кеше негізі біраз жігіттер құттықтаған екен, иә, Ақерке, сізді туған күніңізбен. Тимурды көрдім, Абылайхан көріп қалдым. Ал? Саламатсыз, Балауса ханым. Саламатсыз Жұма ба? мүбәрак болсын. Кеше, иә, туған күніне құттықтап барған болатынбыз түнгі 12-ден кейін. Енді қуанышына бөлісейін деп, көңіл күйін көтерейін деген мақсатта бардық. Тағы да Ақерке, тағы да туған күнімен құттықтағым келіп отыр. Өмір жасың ұзақ болсын. Қайырлы күн. Қайырлы жас болсын. Абылайхан неге жоқ? Болды. Қазір байқамай тұрмын, ойлаймын. Бәлкім әлі неге келмеді екен? Сіз білмейсіздер ме? Сіздер туған күнге барып құттықтаған екен. Ол ата-анасына Шуға кетіп қалды. А, Шуға кетті. Бәрекелді. Ақерке, Ақеркені туған күнімен құттықтайсызсам бола ма? Әрине. Ешкім қарсы болмаса, иә? Қарсы емес. Ақерке, туған күнің құтты болсын, бақытты бол, өмір жасың ұзақ болсын. Ең бастысы, осы жобада келген мақсатыңды ұмытпа, адал жарыңды дәл осы жобадан тауып кетуіңе тілектеспін. Енді мына Тимур деген жігіт түсінбеймін да мен негізі ше. Жалпы бір үйде тұратын жігіттер түсінбеймін. Кеше сыртқа тамаққа шығып бара жатыр екен бұлар. 12-ні туралап ше. Не деген тамақ деймін да ол. Сөйтіп айтты: «Ә, сендер Ақеркені құттықтауға баратсаңдар, айтыңдар, мен де барайын, қалып кетпейін. Сол көптің ішінде болайын», — деп едім. «Ей, жоқ ей, туған күнімен құттықтаған несі?» — деп кетіп қалды да, бірақ жандарында Оразғали жүр да бұлардың. Оразғали не қылып жүр? Сен үш қайнасаң сорпасы қосылмайтын адамдар жүр да бірге. Бірақ мені әкетпеді да бұлар. Ол жердегі мақсат не болды, мен түсінбедім да. Кішкене жігіттерге бір үйде тұрып, бір нан бөлісіп жеп жүргеннен кейін кішкене реніш болып қалды осындай ше бір. Неге Енді айтпадыңыздар? Ақерке бөтен Барамын адам деген емес. кезде айт, баратын Жоқ, болсаңдар, негізі айтыңдар реніші деген. орынды, иә. Біз бірақ туған күнімен құттықтаймыз деп барған жоқпыз. Білген жоқпыз ол негізі. Маған 12-ге таман Абылай хабарласты, мен үйде болдым. Не мақсатпен барғандарыңызды естиік онда. Негізі мен үйде болған адаммын. Абылай сырттан хабарласты маған. Бір адресті жіберді, осы жерге кел деп. И одан кейін барғаннан кейін мен сол кезде білдім баратынымызды. А оның алдында мен негізі туған күнге баратынымызды былай телефон арқылы құттықтадық енді. Жоқ, енді қалашы, Тимур, енді 21 ғасыр ғой деп алдым да. Абылай осындай туған күнге құттықтайынға баратыр екенбіз, сен келесің ба деп маған хабарласып жіберсеңдер, мен жандарыңнан табылатын едім ғой сол жерде. Мен ойладым, ешкім бармайды екен. Мен бір өзім барып тұрсам, тағы да әңгіме болады да. Ешкім бармайды, мен бір өзім барып тұрсам, кеше ғана Ақеркеге анау мынау деп жатыр едің ғой, туған күнімен құттықтап барып тұр екенсің ғой деген тағы әңгіме болады, мен бір өзім баратын болсам. Иә. Осы көпшілікпен бірге барып мен де құттықтауым керек еді. Білмеймін мен, жігіттердің мақсаты не болғанын, ол жерде не оймен істегенін білмеймін мен. Әлде Абылайхан сізге айтпа деп айтты ма? Мақсатымыз сол жерде Ақеркенің көңіл күйін көтеру болды, басқа мақсат болған жоқ. Абылай айтпады ма дегенде жоқ. Біз сол 12 мен 1-дің арасында аны білдік, аяқ астынан бардық негізі. Жоқ, Балауса, Негізі біз доставка арқылы жібергіміз келген. А одан кейін аяқ астынан бізде план өзгерді де, өзіміз барып құттықтайтын. Білмеймін, Балауса. Қайсыларыңыздың квартираларыңызда бір орын бар негізі? Адам аласыздар ма? Мен мынандай адамдармен бірге тұрғанша. Жоқ, бұл Одан да жерде түсінбей білмеймін. жатырмын мен. Нұржанның өкпесі қара қазандай болып қалған да, білмеймін, қызғанып жатыр ма. Енді Енді қасында жүрген қызғану жігіттер емес. айтпаса, Иә, сол. бір ауыз ескертіңдер, жігіттер, мен де барамын деп айтып жатқан Жоқ, кезде сіздер негізі, Балауса ханым, білдіртпей баратын шығып адамға кетіп ол жүрсеңіздер. сылтау емес та. Баратын Енді адам қара, енді бізден бұл жерде бөлек. Қанша адам, мен бір өзім баратын болсам, Тимур, ол әңгіме болады, ол бәрібір. Сендер баратын болғаннан кейін бірге баруымыз керек еді дедім, болды. Сен Ай, біз білмеймін, бірақ мен көбірек енді Тимурдан бұрын Абылайханды ойлап тұрмын. Бәлкім, Абылайхан айтпа деп айтты ма екен дегендей. Себебі енді жаңағы сөздеріне қарасақ дегендей. Бізде дәл қазір жарнама уақыты болып қалды. Жарнамадан кейін таныстықтарды білеміз, қалай болып жатыр. Айдананы кеше кездесуге алып кеткен болатын. Ол кездесу қалай болды, бірге білетін боламыз.